Хабарнасында уйқым келмейді, біз жалғастырамыз. Енді ешкімді ренжітпейтін қонағымыз бүгін Тамара Сарханов. Енді қараңызшы, сіз ешкімді ренжітпейсіз. Ал сізді ренжітетін адамдар бар шығар мүмкін. Енді кім ренжітті сізді, айтыңызшы. Айтыңыз, қазір жалпы көп ренжисіз ба? Енді кілтеп қалу бәрімізде бар ғой. Бірақ Кілтете қаласың ғой. Кілтете қаласың ғой. Бүтіп пе? 12 минуттан кейін тарап. Қайттан жазылады, иә? Жазылады. 12 минут болды. Болды, 12 минуттан кейін тарап. Ұмытып кетесіз. Жоқ, ұмытып кетеміз, есіңде сақтап қаласың, қоя саласың. Бірақ ішіңдегі сөзді айтып алу керексің да, осы жерде мен жаңа осындай болып қалды. Сол жер нешім болды? Шығарып алуыңыз керек. Иә, осы жерін түсінбей қалдым. Менің өрем жетпей тұр ма? Сенің жасың асып кетіп тұр ма? Менің тәжірибем жетпей тұр ма, не болып тұрмыз деген сұрақты қою керекпін. Бұл қалай еді деп па? Бұл қалай түсінеміз енді? Қалай түсінеміз енді деп. Деген сұрақты қойып алып, тіпті рахаттанам ғой. Сосын мүлдем ұмытып кетемін. Аха. Иә, жалпы ол ренжімеші дегеннен өте жақсы. Оның ар жағында төркінінде былай түсінген адамға өмірді жақсы сүрудің бір ақ формуласы бар екен. Ешкімге ренжімеу. Ешкімге ренжімеу. Ешкімді ренжітпеу. Ешкімге ренжімесең, ешкімді ренжітпесең сен рахат өмір сүресің. Міне осындай формуламен өмір сүрейік және менде бір ақпарат бар. Тұңғышбай Жаманқұлов ағамыз Тамара өнерді есеппен емес, иесіз сүйеді деп бағасын берген екен. Енді бұл кісі нені сүйсе де, кімді сүйсе де есепті мүлдем алмайды. Ессіз сүйеді. Ессіз сүйеді. Есепке мүлдем қарамайды. Өйткені жеті күннің ішінде, жеті ақ күннің ішінде ер азаматымен танысып, табысып, тұрмысқа шығып кеткен қалай түсінеміз енді Арыш? Бұл жерде қандай есеп керек? Жеті күн, бір апта сонда. Қалай болды, айтып беріңіз? Енді. Бір апта. Бұл не деген шешім деймін да? Батыл шешім. Екі түрлі адам ғана олай тұрмысқа шығады. Біреу бас жасамайтын адам. Екіншісі Тамара Сар. Басы кетіп қашып қалған адам. Сіз екіншісіне жақтаса өзіңіз? Екіншісінен басым жасап тұр ғой, қасымда тұр ғой. Қасымда тұр ғой. Жасап тұрғанын көріп тұрған жоқсың ба? Құдай сақтасын, сары кәртішкіден аулақпын. Енді солай болды. Есіз ғашық болдыңыз. Мен Қазақстанда айналып жүрген адаммын ғой. Маған ешкім қасыма келіп, сен балам бар, Тамара Сар деген атым бар. Да енді жаман жақсы жүрген жерім бар. Иә. Көрген тәрбием бар, бірақ сенімді түрде нық сезіммен ер адамдық дауыспен саған үйленемін деген жігітті көрген жоқпын мен. Бірінші кездесуде сөйтіп айта салды ма? Иә, бірден міне танысқан жоқ, міне таныстық, міне екі минут өткен жоқ, осы кісіге үйленемін деді. Құлағыма елең ете қалдым да, сол сөздің артынан жүре бергенсің ғой. Күшті. Енді бір сұрақ қояйыншы, артық сұрақ емес па, қалай екен деп өзімді ыңғайсызданып тұрмын, көп нені түсіңізде көресіз екен. Түсіңізде байқын кезде аян береді. Енді оны әртүрлі айтуға болады. Бұл енді... Бұл бір көріп келдік па, жоқ өлдік, қалай деп алсақ болады? Көріп келдік деген қазақ тіл. Оған ешқандай қарсы келуге болмайды. Психология деген... Иә, потусторонный мир деп айтып жатады ғой, да? Енді психологияда оның әртүрлі аты бар. Әртүрлі аты бар. Мен эфирде көрдім дейді, мен транста көрдім дейді, мен техниканың кезінде көрдім деп айтады. Адамның мынау миының мықтылығы сол бір секундқа да тоқтамайды екен ғой, жұмыс жасай береді. Жұмыс жасай береді. Ал мына намаз дейміз, зікір дейміз, біз мантра дейміз ғой да, соның барлығында бір қалыпта отыратын, сеніп жасайтын сенің дұғаң кезінде адам тек қана байланысты өзінің санасындағы құдайына шығады. Сол құдайына шығады. Сен ол ұйықтап жатқан кезде, қатты ұйықтап жатқан кезде, немесе қатты құдайға дұға етіп жатқан кезінде болуы мүмкін, әртүрлі. Бір секундтарға мидың өзі не береді, тоқтау береді да, басқа бір тазалық келеді, таза ой келеді. Сол кездердегі көрінетін нәрсер деп ойлаймын. Соны шешім ретінде байтқан кезде ұстап қалу керек. Енді мен көп оқыдым ғой, көп соның жолында жұмыс жасадым, өзіммен жұмыс жасадым, өзгемен жұмыс жасадым. Негізі мықты тренинг жасасаңыз да болады, шынымен де. Сонымен артынан жүрдіңіз? Жоқ, артынан жүрген жоқпын. Жоқ, енді ілестіңіз ғой, енді ілесе бер деді. Бірден жеті күннен кейін өзі келіп үйленемін деп, сонымен үйленіп кеттік. Әкеме көрсеттім видеозвонокпен. Батасын берді. Осы жігіт сенікі деді.
батасың бер. Бүгін бақытты отбасысыздар, Аллаға шүкір, иә. Шүкір, иә. Қандай керемет. Бірақ бір сұрақ тағы да мазалайды мені. Ол кісі Қостанайдың қазағы, өзіңіз айттыңыз, иә? Сіз Маңғаз Маңғыстаудың ерке қызысыз, дәстүрді сонатын, бағын айтқан, қазан ошағын түгендеп отыратын сондай бір аймақтансыз. Енді екі дай дәстүр, менталитет мүлдем бөлек. Bir arasında bir ilinip kalıp, mınau dürüs emes, mınau orısha, mınau qazaqsha deyitin sätter bola ma, bolma? Onday bolmaydı. Janı qazaq. Sosın jañağı ömür boyu aspan gözlerimen tiresip ösken. Bir kezlerde mınanday zaman boldı, avtobusqa qazaq awıldan kelgen adamdar kire almaytın kezlerde boldı. Orısha söyley almaysın ba, sen adam emessin kezler boldı. Sonday da tiresip ösken qazaq, janı qazaq, kim törge şıgu kerek, kim birinci ustau kerek. Bugün jaña Konakka bardık, konakka barganda yet turap jatır o. Son bir jigitke yet turatıp, sonda mağan men türtkülep otur, anau dürüs emes turap jatır. Dürüs emes osını aittim. Sen özün alda, tura. Sebebi ol, birinci jet kelip otursa da jaña adam go sonten tura. Endi turaganda, mınau kazakşa ösken, awılda ösken adamdardan artık kılıp jasaydı. Sosın mınau köp azamattar, ol sözdün uyattığı jok, bastı. Айрылмайды ғой. Басты айрылмайды. Мысалы, алдына баса келген кезде басты жиг-жигіммен мейін алып, әпәсем қылып, құлағын біреуін таңдайын алып, сондайды жақсы біледі. Оның жаны өтті қазаққа. Тек қана тілі ғана. Бірақ қазір енді жақсы үйреніп қалды. Үйреніп қалды. Иә, жақсы біліп қалды. Өзіңіз үйретіп жүрсіз бе? Үйде? Өз үйреніп жүр. Ажар үйретеді. Ажар үйретеді. Ажар қазақша сөйлейді. Sizin sözünüzge, közünüzge qarap otsam, bir erekşe mahabbat bilen aytasız da, özünüzün jarınız, jubayınız turalı. Jalpı psikologlar köp aytat, özüne gana sen, sen mıqtısın, sen mıqta ayelsin deyit. Al siz eñ baxtı äyel, ol älsiz äyel deysiz. E? Sonda kim qate desip jür? Ol kişiler ma joq aldı siz be? Endi qate eşkimde joq. Bärinki dürüs. Bärinki dürüs. Жаңағы айтқан әр молда білгенін оқиды. Бұл әлемде мына кісінің қате, менікі дұрыс деген әңгіме болмайды. Сондықтан олар өздерінше дұрыс. Мен бірақ өзімнің арманым да, болашақтағы менің артымнан ерген сіңлілеріме де айтатын қағидам, ер адамның артында тұрса екен дегенде менде арман бар. Көп нәрсе жеңілдейді. Шындығында да сіз ер адамға сенім артсаңыз. Енді бұлай бірақ Барлық кезде әйелдің бағытын, әйел бағыт ұстап отырады. Курс дейді ғой. Әйел бағыт ұстап отырады. Өзің біліш деп ұйықтап жататын болса, ол іштеңе де болмайды. Әрине. Ол олай болмайды. Тек қана бағытты ұстап отыратын әйел жасайтын ер адам. Әйел армандаушы, еркек ұйымдастырушы, жасаушы. Сондықтан біз Құдайдың өзін, қазақ Құдай дегенде Алланың өзін ер адамның кейпінде елестетеді көп адам. Мен мысалы әйел Алла деп елестететін адам көрген жоқ. Иә. Сондықтан мен Алланы суретін салуға болмайды ғой. Ол бірақ өзің Құдайға сеніп тұрғанда мен Құдайды ер адам есебінде көрем. Демек оның жанында сен мықты емессің, әлсіз. Әлсізсің. Қалай болғанда да әлсіз. Қалай болғанда да. Енді бірақ енді қазір әртүрлі қағида шықты. Водолей ғасырына ауыстық, әйелдік заман ауса берсін. Тіпті Водолейдің де әкесі мен шешесі ауысып кетсе де менің арманым ер адамдар алға шықса екен деймін. Себебі мен ол тәрбиеледім. Қазір мен егер ол олай армандамасам, менің болашағым бұзылады деп ойлаймын. Сондықтан мен ойлаймын, ер адамдар алға. Енді қыз-келіншектерге бір мотивация, әрі қолдау, бір ақпарат болсын. Жалпы қазақ болмысында, қазақ отбасында бақытты әйел болу үшін тек қана бақытты жар болу жеткіліксіз. Ол бақытты ана болу керек, бақытты жеңге болу керек. Бақытты әже бола білу керек, бұл айтқан кездегі. Бақытты келін бола білу керек. Бұның барлығы осы статусын бәрін ұстап жүру үшін әйел затына жалпы қандай қасиет, қандай болмыс керек? Сіздің шынайылық керек. Шынайылық. Шынайылық керек. Сосын бөспе дейді ғой. Бөспелік керек емес. Себебі біз қазір мынау әлеуметтік желіге кіріп аламыз да, сол жақта не істеп жатыр, соны қайталап өліп отырмыз. Иә. Түгеліміз. Не істеп жатыр сол әлеуметтік желіде контент дейді блогерлардың қазір жемтігіміз да бәрі. Себебі блогер деген бір ерекше мамандық шықты ғой. Бұрын жоқ. Мен оларды сөйлейтін газет деп айтамын. Сөйлейтін. Бұрындар сөйлемейтін еді, бүгін сөйлейтін. Иә, ол сен бұрын газетте керек жерін қиып аласың да жабыстырып қоясың, алып қоясың. Қазір олар блогерлік деген мамандық шықты ғой. Өзіміз де соның шетінде отырмыз, иә. Бірақ қарапайым ауылдың келіншектеріне жаным ашиды. Себебі олар сол болам дейді.
баяғыда қазақ айтатын еді, кедей байға жетем дейді, бай Құдайға жетем дейді. Иә. Қазір сол қағиданың бір шетіне келдік. Мынау әлеуметтік желі қарапайым ауылдың кәдімгі тұрғындарының психикасына қатты дұрыс емес әсер етті. Сен қалады дейткені. Жаяудың аттық ерем деп таңайылыпты дейді та. Сондықтан мен айтам қыздар. Мен енді мотиватор коуч емеспін ғой, бірақ айтқым келетін нәрсе осы. Дегенмен де айтарыңыз бар ғой енді міндетті түрде. Айтатын. Ермейік қой, ермейік қойшы соған. Нағыласың ол, бір күндік зат. Өзің шамаң жүрегің неге келеді, не істегің келеді, соны жасаш, кішкентай ғана ауданды алып ал.